Әмір Темірдің немересі Ұлықбектің қызы болған Рәбия Сұлтанбегім Самарқан қаласында жан жақты білім алып, 1451 жылы Шыңғыс ханның 10-шы ұрпағы болып саналатын Әбілхайыр ханға ұзатылады. Одан сүйінші және көшкінші есімді екі ұл табады. Ері Әбілхайыр 1468 жылы қайтыс болады. Ал өзі кезінде мемлекеттік істерді басқаруға қатысқан санаулы мұсылман әйелдерінің бірі саналған. Айлакер және аса сұлу әйелге небір атақты батырлар, билер ғашық болған. Атақты Қобланды батырдың өзі де Рәбия бегімге ғашық болғаны жайлы да мәліметтер бар. 1495 жылы Рәбия Сұлтанбегім дүние салған соң, балалары сүйінші мен көшкінші хандардың пәрмені мен анасына арнап, көк күмбезді кесене салдырады. Рәбия Сұлтанбегім кесенесі орта ғасырлық озық сәулет өнері ескерткіштерінің бірі саналады.